Көлік тізгіндегендердің саны күн санап артып келеді. Енді жол ережесін бұзған жүргізушілерге заң күшейді. Мәселен, жалған мемлекеттік нөмірмен жүрген немесе көлік нөмірін анықтауда кедергі келтіретін құралдарды қолданған көлік иелері 5 тәулікке дейін қамалып, 1 жылға көлік тізгініне құқығынан айырылады. Ал жол полициясының заңды талабын орындамағандарға 122.520 теңге айыппұл салынады, немесе 3 тәулікке дейін қамауға алынады. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы заңдағы басқа да өзгерістер туралы келесі бейне материалда. Елімізде мемлекеттік нөмірсіз көлікті тізгіндегендерге 10 айлық есептік көрсеткіш, яғни 30.630 теңге айыппұл салынады. Егер бір жыл ішінде заң бұзушылық қайталанатын болса, 61.260 теңге айыппұл төлейді, немесе бір жылға көлік басқару құқығынан айырылады. Сондай-ақ жол полициясының жол жиегіне тоқтау туралы талаптарын орындамағандарда қатаң жазаланады. Бұған дейін 30 айлық есептік көрсеткіш болса, енді айыппұл көлемі 40 айлық есептік көрсеткішке өсті. Айыппұл орнына 3 тәулікке дейін қамауға алыну жазасы да қарастырылған. Ал 12 ай ішінде жағдай қайталанса, 1 жылға жүргізуші куәлігінен айырылып, 5 тәулікке дейін қамалады. Айыппұл салу және оның көлемін өсіру мәселені шешпейді. Керісінше, парақорлықтың санын арттырады. Себебі, үлкен мөлшерде айыппұл төлегісі келмегендер аз мөлшерде пара беріп жазадан құтылып кетіп жатады. Бұл тек мәселенің бір жағы. Ал екінші, егер мемлекет айыппұл мен салықтың бағасын өсірсе, қаладағы жолдар, жолақтар барлығы соған сай болу керек. Ал жолдарды өздеріңіз білесіздер қандай жағдайда екен. Темір тұлпарының нөмірін жасырған әрі оны анықтауға кедергі келтіретін құрылғыларды орнатқандарға да жаза күшейтілді. Бұған дейін ереже бұзғандар 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейтін, немесе 1 жылға көлік жүргізу куәлігінен айырылатын еді. Ал енді айыппұлмен құтылмайды. 5 тәулікке дейін қамалып, 12 айға көлік жүргізу құқығынан айырылады. Алайда жүкті әйелдер мен 14 жасқа дейінгі баласы барлар, кәмелетке толмағандар мен 1 және 2 топтағы мүгедектер, 58 жастан асқан әйелдер мен 63 жастан асқан ер адамдар 14 жасқа дейінгі баланы жалғыз тәрбиелеп отырған ер адамдар қамауға алынбайды. Бұл санаттағы азаматтар 122.520 теңге айыппұлмен қоса 1 жыл көлік басқару құқығынан айырылады. Балаларды көлікпен қағып кету фактілер жыл санап өсіп келеді. Басым көпшілігі ересектердің кесірінен болып жатады. Бұл өте өкінішті. Жол жүру ережелерін жаяу жүргінші де, көлік жүргізушісі де қатар сақтауы тиіс. Ал профилактикалық жұмыстарды балаларға тек құқық қорғау органдары немесе білім ордасы ғана емес, үйдегі ата-ана жалпы қоғам айналысуы қажет. Ал жүргізуші куәлігінен айырылған немесе мүлде көлік басқару құқығы жоқ азаматтарға 183.780 теңге айыппұл немесе 15 тәулікке дейін қамауға алумен алмастырылуы мүмкін. Айта кетейік, түзетулер 11 қыркүйектен бастап күшіне енеді. Сая Жарасқызы, Диас Талғатұлы, Алтай ақпарат.